Барлығымыз білеміз, негізінде қалай беларусьтердің көтеріліске шыққандығын. Олардан мысал алып қарайтын болсақ, ешқандай да бір ячейкалар болған жоқ, штабтары болған жоқ. Олардың барлығы тек сайлау күні ғана бірден былай жеткен кезде, бір аптаның ішінде әрмен қаратай халық триггерный событие дейді ғой, сол толқуы былай жеткен кезде өсіп кетті десек болады. Бірақ та осы толқыған өскен халық әрмен қаратай қайда барады, не істейді, ол жағын білген жоқ. Тура кезінде де айтып кетті, бұғанға дейін қаншама саясаткерлер де Мұхтар Әблязов айтып кетті. Халық олайынан жиналып алаңға шыққаннан кейін олай көшеде жүрмеу керек, бірінші майдағыдай мерекеде жүрген сияқты. Бірдеп айтып бибилер. Иә, шар ұстап, қол ұстасып, байғалап тұрудың ешқандай қажеті жоқ. Бірден бару керек тағы Лукашенконың сарайларын барып басып алу қажет болған. Басып алуыңыз толтыру қажет болған иә адамдармен. Әрмен қаратай мемлекеттік телеканалдардың барлығына шығып, биліктің өзгергендігі жайында хабарлаған болса, ондайда жағдай бәлкім мүлдем басқаша болар. Оппозициясының жаңағы халыққа ұсынып отырған программалары, қайда бару керек, не істеу керек, ол диктатура, ну, Лукашенконы қалай кетіру керектігін барлығын полный көрсетіп берсе, халық жай ғана барды, жиналды мысалы. 3-5% халық жиналды ма, барды, бүкіл правительственный орындардың барлығын толтырды, и все, Лукашенконың билігі кетті деген жариялады, солай жасаса көптеген мүмкіншілігі бар еді халықтың шығуының арқасында.